Бұл кен ең жуас әрі жылдам жылқы, бірнеше жарыстардың жеңімпазы. Таңсәрі бағдарламасы ипподромға қонаққа кеп қалды. Бүгін біз ат спорты және оның пайдасы туралы айтатын боламыз. Ат спортынан ең алғаш олимпиадалық ойындар біздің заманымыздан бұрын 680 жылы өткізілген. Атпен жүрудің арнаулы мектептері 16 ғасырдың бас кезінде Италия, Франция, Австрияда пайда болды. Мінсен көлік, жесен азық болатын жылқының пайдасы көл көсір. Бүгінгі күнде ипотерапия туралы зерттеушілер жан-жақты зерттеп жатыр. Атқа мініп қана қоймай, оны хоббиге айналдырғандар өте көп. Атта жүрудің пайдасы өте көп. Оның ішінде айта кететіндері, ол дцп-мен ауыратын балалардың, ересектердің аттың үстінде отырған кезде бұлшық еттерінің стимуляциясына алып келетіндей жағдайы бар, және де оның бәрі ипотерапия деп аталады. Ат спортында спортшы тек өз үшін ғана емес, астындағы көлік үшін де жауап береді. Сондықтан шабандоз өзінің қауіпсіздігімен бірге жануарды жарақаттан қорғауға тырысып, оған қамқорлық көрсету керек. Ең бірінші атқа жақындаған кезде артынан аттың келуге болмайды. Үнемі аттың алдыңғы жағынан келу керек. Тізгінді қолдарыңызға ұстайсыздар. Атқа мінер алдында атты сипалап бір танысқаннан кейін, өйткені ат сіздердің іш дүниеңізді сезіп тұрады. Аттың үстінде отырған кезде міндетті түрде ат деген сіздің толығымен сізді сезеді. Сол себепті шыңғыруға, тез мында әрекет жасауға болмайды. Ат өзі табиғатымен үркек жануар. Сол себепті атты үркітіп алмауға тырысу керекпіз біз деген. Атқа мінудің емдік пайдасын ата бабаларымыз да байқаған. Бүгінгі таңда түрлі ауруларға шалдыққан адамдарға жылқылардың қатысуымен емдік бағдарламалар жасалады. Жылқы терапиясы аутизм, даун синдромы, склероз, даму бұзылыстары, психологиялық бұзылулар сияқты ауруларда сәтті қолданылады. Түсірілім барысында жылқыдан қорыққанымды жасырмаймын. Үстінде отырып қандай сезім сезсең, жылқы да соны сезеді екен. Қазақ пен жылқы егіз ұғым екен, ұмытпайық.